Мына хиджаб дүкенде барлық хиджаб тағатын қыздарға арналған әртүрлі күшті орамалдар бар екен, шарфтар бар екен, шарфтардың түр түрі бар. Мынандай Калифорния, кашка, органза шарфтар, сонымен қатар әртүрлі мынандай қазір хит болып жатқан джерси, міне, прям қазіргі таңдағы Калифорния, міне, әртүрлі шарфтарды таба аласыздар. Сонымен қатар балаклавалардың түр түрі, балаклава завязка, капелька, мына жақта готовый хиджаб, двойка, тройка, барлығын осы дүкеннен келіп ала аласыздар. Сонымен қатар басып жазуға арналған Құран кітап бар. Мынаны қараңыздар, сыйлыққа берсеңіздер де өте әдемі, керемет, өзіңіз жасаңыз да сауабы мол екенін ұмытпаңыз. Әрі мынадай скидка товарлар бар. Бұлар былтырғыдан қалған товар болғандықтан, жақсы бағада ұсынып, скидка бағада сатып жатыр. Ең арзаны 5000 теңгеден басталады. Келіп, киіп көріп алсаңыздар болады, сіздерге подаркасын да қосып беретін болады. Ал қыздар, келіңіздер, күтеміз сіздерді.